Саламатсыздар ма? Сіздерге 19-шы ғасырда қазақ әдебиеті пәні бойынша дәріс оқитын қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы Сисенбай Гүлмира Амангелдіқызы. Дәрісіміздің тақырыбы зар заман ақындары. Дәріс барысында қарастырылатын мәселелер Дулат Бабатайұлының өмірі мен шығармашылығы, Шортанбай Қанайұлы зар заман жаршысы және 3-шы мәселе бұл Мұрат Мөңкелінің өмірі және әдеби мұрасы. Пайдаланатын әдебиеттер тақырыпқа орай бұл Мұхтар Әуезов әдебиет тарихы, Ханғали Шеншеліптің қазақ әдебиетінің тарихи еңбегі, сондай Халел Досмұхамедұлының Аламан, Қанипаш Мәдібай зар заман ағымы, Бауыржан Омарұлының зар заман поэзиясы еңбегі, сондай Дулат Бабатайұлының Тұнықтыма жинағы, Шортанбай Қанайұлының Қайран халқым жинағы, Дулат Бабатайұлының Замана сазы өлеңдер шығармалар жинағы. Зар заман ағымы өкілдерінің қатарында Мұхтар Әуезов өзінің зерттеу еңбегінде Абылай заманынан бастап Абайға дейінгі ақындарды түгел енгізетіндігін жақсы білеміз. Ал кейінгі кезеңдердегі зерттеулерде жалпы 19-шы ғасыр өкілдерінің ішінде әсіресе Дулат Бабатайұлы, Шортанбай Қанайұлы, Мұрат Мөңкеұлы, сондай Әбубәкір Кердері Боранқұлының есімдері ерекше аталып, осы ағым тұрғысында шығармашылықтары терең талданып жүр. Зар заман ағымының белді өкілдерінің бірі Дулат Бабатайұлы 19-шы ғасырдағы әдебиетіміздің дамуына зор үлес қосқан, ақындық дара тұлғасымен ел жадында мәңгі сақталған біртуар тұлға. Қоғамдық маңызы бар оқиғаларға белсене араласқан ақын, отарлау саясатына жалынды, жігерлі жырымен қарсы шыққан зар заман ақындарының бірегейі болып саналады. Тоталитарлық билік үстемдік еткен кезде халқымыздың аяулы ақынының ұлт рухын оятарлық шыншыл шығармаларына лайықты баға берілмей, тіпті есімін ауызға алу да мүмкін болмағандығын біз жақсы білеміз. Дулат жырларының күш құдіреті, оның көркемдік қуаты, мазмұн байлығымен қатар замана келбетін бар бедерімен көрсете білген шыншылдығында деген екен Мұхтар Мағауин. Сондай Құлмат Өмірәлиев ақынның шығармашылығына қатысты, Дулат өз ортасында үстем тапқа қарсы, онда да оның Бұқара халыққа жасаған зорлық-зомбылығына қарсы бірінші болып тойтарыс берген ақын. Ол бұл тойтарысын зорлық-зомбылықты сынау арқылы берген жоқ. Ол үстем тап өкілімен бетпе-бет келіп, көзін бадырайтып қойып, атын атай отырып тойтарыс берді деген пікір айтады. Дулат шығармашылығына назар аударатын болсақ, ел басқару ісіндегі озбырлық, әділетсіздікті, патшаның отарлық саясатының әсерінен жер қонысынан айырылған ел жағдайын сөз еткен өлеңдерінің қатарына «Тегімді менің сұрасаң», «Ақжайлау мен сандықтас», «Осы арқа сарарқа», «Асқар таудың сәні жоқ» сияқты маңызды шығармаларын атай аламыз. Ал ақынның жеке кісілерге арналған өлеңдері де бар. Мысалға Сүлейменге, Кеңесбайға, Бараққа, ел аралаған Ишанға сияқты, Ақтанға сияқты өлеңдері. Бұлардың әрине кейбіреулері жаңағы сыни сипатта, ел билігі басында отырған адамдардың кейбір озбыр әрекеттерін сынауға құрылған болса, кейбір шығармалары сол кезеңдегі қазақ жастарына елдің ертеңі үшін күреске шығатын бірден бір болашақтың адамдары ретінде үлкен үмітпен қарайтын шығармалардың қатарында кейбір шығармаларын атай аламыз. Мысалға Ақтанға деген шығармасы осындай сипаттағы шығармалардың бірі болып табылады. Міне алдарыңызда Бараққа, жаңағы «О барақ жас, барақ жас» деп басталатын өлеңі, сондай ақ «Тегімді менің сұрасаң» деген өлеңдерінен үзінділер беріліп тұр. «О барақ жас, жегенге тоқ, ішсең мас. Жақсы болса ұлығы өз елін жаудай таламас. Қасқыр тартып қан шықса жаман ит жұлып жей берер, алдартына қарамас. Азғын елдің бектері қан шықса елін жұлмалар, қасқырменен аралас. Сендер атқа мінген соң тандыр болып суалды шалқар көлдей несібем» деп сол кезеңдегі ел басындағы елдің тағдырына жауап берер тұлғалардың кейбір келеңсіз іс қылықтарын өткір сынғалатын ақын. Сондай ақ «Тегімді менің сұрасаң» деген өлеңінің толғауының кейбір үзіндісіне тоқталып кетейік. Аға Сұлтан Қазының ер сілкіндісінен, ауылдың атқа мінері жемтікке қонған күшіген,
Майырдың алса бұйрығын Борбайға қысып құйрығын ел пысығы жортады. Бұл жерде де алдыңғы өлеңге тектес ақын ел басындағы адамдардың іс-әрекеттерін сынға алып отыр. Яғни ауылдың атқа мінері жемтікке қонған күшіген деп ауыстыру тәсілін қолдана отыра метафоралық тіркестермен ақын жаңағы жемтікке қонған күшіген кейпінде суреттейді, яғни ауыстыра суреттейді ауылдың атқа мінерлерін. Сондай ақ сол кезеңдегі патша үкіметінің тарапынан келген кез келген бұйрықты жан тәнін сала орындауға асығатын, ал сол тұрғыда халқының тағдыры туралы, елінің ертеңі туралы ешбір ойға қалмайтын елдің пысықтары туралы тағы да ақын ерекше реалистік тұрғыда шынайылықпен сынайды. Сондай ақ ақынның айтпасымды айтқыздың немесе ақындық туралы деп аталатын толғауларына назар аударатын болсақ, айтпасымды айтқыздың өлеңінде ақын менің атым байғыз қарт, көлге түсер сиқым жоқ, орынсыз күлер күлкім жоқ, есепсіз ұйықтар ұйқым жоқ, көзге қораш бойым бар, теңізден терең ойым бар, шынардан биік санам бар, атан өгіз ағызған ақылдан алпыс сабам бар, қорған құрш сөзім бар, бұлттан өтіп мұнарды болжайтұғын көзім бар, қайратымнан атым зор, белгілі атым әлемге қораш сынған денемді, кеудем ақыл сарайы, кірем десең келміне дейді. Яғни бұны белгілі ғалымдар ақынның өзіндік жаңағы поэзиялық тұрғыда берілген автопортреті деп те айтып жүр. Бұл өлең жолдарында ақын өзіне сипаттама береді, яғни елдің болашағы үшін ұйқы көрмей, күлкіде көрмей, соған терең ойға қалып, осы жолда еліне қандай пайдамды тигізем деп толғанған, мұңайған, ақылды, ертеңді болжай білетін қайратты кеудесі ақыл сарайы ақынның бейнесін көреміз. Яғни лирикалық кейіпкер бұл өлеңде ақын, ақын өзі туралы терең толғаныспен жырлайды. Немесе ақындық туралы деген толғауында қайырсыз сараң байыңды, еріншек есек жарыңды, халыққа емес сыйымды парақор баспақ бейіңді, ел бүлдіргіш бегіңді ұлы тілмен улаттым, сана беріп ойына, қуат беріп бойына, аққан жасы сел болған, етегі толып көл болған, берш боп шері байланған, ұйқы беріп қайғылған қайғылыны уаттым. Кез келген ақын өз заманының мұңын мұңдайды, өз заманының жырын жырлайды. Олай болатын болса, Дулат та өзінің шығармаларында сол кезеңдегі халықтың тұрмысын, өз халқының, өз ұлтының тағдырын, оның ертеңіне деген алаңдаушылықты суреттей отырып, оның ертеңіне деген алаңдаушылықты танытады. Міне, бұл өлең жолдарында да ақынның халықтың қамын ойлағандығын және қайғылыны уаттым деп, сол қайғылы сол кезеңдегі халық болатын болса, соны уаттым деп отыр ақын бұл өлең жолдарында. Сондай ақ Дулат шығармашылығына қатысты және бір маңызды дүние, бұл Дулаттың қазақ әдебиетіне жаңа жанрлық түр қосушы ретінде танылғандығы. Оның мазмұны терең, идеялық ойы айқын, 4-5 мысал өлеңі бар бізге жеткен. Шаштараз, қарағарға жемтілеп, бір патшаның бір кезде, сар шымшық сияқты өлеңдері мысал жанрында жазылған керемет шебер жазылған шығармалардың бірі. Ендеше ол бізге мысал жанрының негізін қалаушы ретінде танымал екен. Ал осы мысал өлеңдерінде әрине ақынның негізгі көздейтін мақсаты бұл ел арасындағы жаман әдет қылықты көрсетіп, соны жою басты мақсаты. Яғни адам бойындағы болатын келеңсіз іс-әрекеттер, адам бойындағы жаман қасиеттерді, мысалға жаңағы өсекшілдік, немесе тойымсыздық, сондай ақ дүниеқорлық сияқты мақтаншақтық, жаман әрекеттерді, жаман мінез құлықты ақын өз шығармаларында шеберлікпен сынға алған.
Дулат ақынның мысал өлеңдері хақында Қожекеев Дулат ақын елге үлгі өнеге беру ақыл айту ниетімен 3-4 мысал жазған. Оларда автор өтірікшілдікті, мақтаншақтықты, арамдық қулық сұмдықты, дүниеқорлықты мысқылдайды. Бұл ой идеяларды айқын жеткізу үшін ақын мысалдарын түсінікті, қызықты сюжеттерге құрады деген пікір білдірген. Мысалға, ақынның осы шығармаларының ішінде Шаштараз атты әрі дастан деп те айтылады. Бұл бір жағы мысал үлгісінде жазылған шығармасына шамалы тоқтала кететін болсақ, Шаштараз бұл адам бойындағы жаман қасиеттердің бірі, жаңағы уәдеде тұра алмаушылық, өсекшілдік, жаңағы артық сөз сөйлеу сияқты жаман әрекеттерді сынауға арналған. Шаштараздың негізгі мазмұны бір патша болған екен деді. Бұл осы Дулаттың Шаштаразының үлгісінде Мағжан Жұмабаевтың Ескендірдің мүйізі атты шығармасы бар екендігін білеміз. Яғни бұл шығыс әдебиетінде терең орын алған, шығыс әдебиетіндегі бар шығармалардың үлгісінде соларды негізге ала отырып жазылған туындылардың бірі. Бұнда жаңағы патшаның басында мүйізі болады. Ол мүйізді ешкімге білдіртпеу үшін, көрсетпеу үшін патша өзіне жеке бір Шаштараз жалдайды. Ал Шаштаразға қоятын өзінің негізгі бірақ талабы, бұл айтады саған не қажет, не дүние керек барлығында берем, тек көрген білгеніңді ешкімге жарияламауын керек деп. Ал Шаштараз болатын болса, сыр сақтай алмайды, уәдесінде тұра алмай, сол көрген білгенін елге жайып жібереді. Міне, бұл шығарманың негізгі түйіні, яғни уәдеде тұру, сөйтіп Шаштараз жаңағы өзінің сол әрекетінен опық жеп, басынан айырылады. Олай болатын болса, ақынның негізгі айтқысы келіп отқан бұл шығармадан түйетін түйіні, негізгі айтқысы келіп отқан ойы бұл сыр сақтай білу, адамға қажет қасиет екендігі. Ал өсекшілдік, жаңағы уәдеде тұрмау, бос сөйлеу, біреудің сырын біреуге жаю сияқты жаман қасиеттерден қашу керек деген негізгі ойды түйіп отыр шығармасында ақын. Ақын шығармаларының ішінде сондай ақ ерекше орын алатын оның Еспенбет поэмасы. Бұл дастан 19-шы ғасыр әдебиетінде елеулі орын алатын көркем туындылардың бірі. Еспенбет поэмасында ұлттық психология, салт, сана кеңінен көрінеді. Поэманың көлемі негізінен шағын болғанымен мазмұны бай, бөтен сөз бөгде шумақтардан таза, жинақылығымен де ерекшеленіп отырады. Дулаттың Еспенбет дастаны халық аузында жүрген Еспенбет батыр туралы аңыздардың сюжеттік желісіне құрылған ерлік туралы поэма. Ол халықтың батырлық эпосы дәстүріндегі дастан деген екен Ханғали Шеншелеп өзінің еңбегінде. Жалпы Еспенбет дастанында да негізгі тақырыбы бұл батырлық, ерлік, ел тәуелсіздік болатын болса, басты шығармадағы түйелетін түйін негізгі идеялық ой бұл елін қорғайтын батырлар қашанда ел үшін құрметті құнды екендігі жайында айтады ақын. Және шығарманың соңы қалмақтың басы белінде Еспенбет келді еліне деп аяқталады. Яғни Еспенбеттің жеңісімен. Шығарманың мазмұнымен қосымша танысасыздар. Бұл шығарма жалпы қазақ әдебиетіндегі маңызды орын алатын шығармалардың бірі болып табылады. Зар заман ағымының келесі бір белді өкілдерінің бірі бұл Шортанбай Қанайұлы. 19-шы ғасырдағы қазақ әдебиеті тарихынан елеулі орын алатын өзіндік сөз өрнегі бар өнерпаз. Өз заманының жалынды ақыны, ақылгөй шешен жырауы. Жан жақты таланттарға душар болып жатқан туған елінің ауыр тағдырын тайға таңба басқандай шынайы бейнелей білген білгір ақындардың бірі. Шортанбай жалпы шығармашылығының зар заман ағымындағы негізгі орын алатындығы оның шығармасының атауы мен бүтін бір ағымның аталуы. Соған негізгі себепкер болып отыр. Мысалға Шортанбайдың зар заман атты толғауы, көлемді толғауы бүтін бір осы ағымның атауына негіз болып отыр. Себебі осы
шығарманы Мұхтар Әуезов кезінде айтып өткен болатын. Бүтін бір ақындардың күй сарын бір арнаға тұтастыратындай жиынтық өлең болғандықтан ағымның жаңағы атауына осы Шортанбай Қанайұлының Зар заман өлеңінің атауын беруді шештік деп. Яғни Зар заман деген ақынның толғауымен бүтін бір ағымның атауы аталған. Себебі осы шығармадағы айтылатын барлық дүние бүтін Зар заман ағым өкілдерінің шығармашылығына тән болып келеді, ортақ идеялық үндестік табылады, сондықтан да осындай шешімге келген екен ғалымдар. Ақынның шығармалары Тар заман, Асан Қожаға, Опасыз жалған, Айттым сәлем, Байды Құдай атқаны, Өсиет насихат сөздер, Атамыз адам пайғамбар, сол сияқты Зар заман атты ақынның шығармалары бар. Бұл кейбіреулері ғана әрине. Шортанбай шығармаларының негізгі лейтмотиві заман, қоғам, халық тұрмысы, ел өмірі, жер қоныс қысымы, отаршылар мен жергілікті әкімдердің озбырлығы, жаңа қарым-қатынастан туындаған тонаудың жаңа түрлері, сатқын ел билеушілер, бұзақы топтар, тағы басқа. Ең алдымен Шортанбай өз дәуірінің шынайы сыншысы ретінде бізге танымал. Бұрынғы соңғы зерттеулерден Шортанбай туралы бір келкі пікір айтып, орта мектепке оқулық жазған немесе очерк ретінде танытпақ болған Сәуіт Мұханов пен Қажым Жұмалиев. Олардың алғашқы зерттеу еңбектері 1940-42 жылдары баспа бетін көрген. Шортанбайдың өз туындылары 18-19 ғасыр ақындар шығармалары және 5 ғасыр жылайды Зар заман ақындары 91 жылы шыққан Қайран халқым сияқты жинақтарда басылған. Келесі Зар заман ағымы өкілі бұл Мұрат Мөңкеұлы. Сауатты дәуірінің алдыңғы қатарлы азаматы, кең тынысты керемет шабыт иесі, халқының басына түскен заман ауыртпалықтарын көре де көрсете де білген шынайы поэзия өкілі, елі жері халқы үшін қасірет шеккен саналы суреткер. Ақын қалдырған мұраларға көз салсақ, оның шығармашылығы кең арналы, сан салалы, ақындық тұрғыдан тамтарлық келелі екендігін көреміз. Мазмұн жағынан бастан аяқ ел мұңын, халық тірлігін көтерсе, түр стиль жағынан фольклорлық сарын сақтайды. Мұрат сондай ақ бізге айтыскер ақын ретінде белгілі. Ол айтысқа тым ерте, яғни 15-16 жастар шамасынан бастап түскен. Баспа бетін көріп жүргені оның бізге жеткен жаңағы 5 айтысы бар. Бұл Жас келеңмен, Бала оразбен, Жан төліғызбен, Тыныштықпен, сондай ақ Ізім шайырлармен айтысы, Тіл қағыс дидарласу сөздері. Олардың ішінде ең мәнісі ретінде Ханғали Сүйіншәлиев Мұраттың Жан төліғызбен айтысын ерекше атап өтеді. Себебі бұл екі ақынның әлеуметтік мәселені қозғаған жақсы диалогынан тұратын өзінің тіл ұстарту үлгісімен де елеулі ақындардың сөз тапқырлығын, ұтқырлығын, шешендіктерін таныта аларлық өте көркем туындылардың бірі болып табылады. Яғни бұл айтыстағы негізгі көтеріліп отырған мәселе әлеуметтік мәселе, соның ішінде әйел теңсіздігі мәселесі өте терең көтерілген. Яғни айтыс өзінің мазмұны жағынан Біржан мен Сараның айтысына ұқсас болып келеді дейді. Ақынның үш қиян көлемді толғауларының ішінде Өттім бір қапы дүние, Сарыарқа, Қаз туған атты шығармаларын ерекше атап өтуге болады. Мұраттың Қаз туғаны оның үш қиян толғауының логикалық жалғасы. Негізгі қаһарманы бұл тарихи адам, 15-ші ғасырда өмір сүрген батыр, шешен, елі мен жайы қалқабын жайлаған, қабыршақты қарасуды қыстаған Сүйіншіұлы Қазтуған. Осы шығармада ақын Қазтуған атынан өз ойларын баяндап шығады. Яғни шығарма Қазтуғанның монологы ретінде ел билеріне қарата айтылған. Еділ мен Жайық өлкесінің қазақ үшін кеңшілік қоныс болмайтындығын айтып, шығармада көшуді уағыздайды. Еділді қоныс етпеңіз, жағалап қалма қалады. Жайықты қоныс етпеңіз, сыдыра біткен көкжиек кәпірлер қала салады. Жақсылар, жақсылар, бұл қоныстан кетпесең, оны талақ етпесең, күндердің күні болғанда қайғыда жүріп өлерсің дейді. Яғни Мұрат ақынның шығармаларынан жиі бір байқалып тұратын сарын бұл үдере көшу сарыны. Яғни қоныстың құтсыздығы мотиві ақын шығармаларында жиі байқалады. Жаңағы бұл қоныстың қазақ жерінің қазаққа ешбір опа әкелмегендігі, яғни қазақы түсініктегі жаңағы
берекелі құтты қоныс болмағандығы жайында айта келіп, ақын бұл жерді тастай көшіңіз дейді. Бірақ қайда бару керек, халыққа қай жерге кету керек жөнінде нақты анық жол сілтей алмайды. Бұл туралы Халел Досмұхамедұлының Аламан атты кітабында осы ақын Мұрат Мүңгелі шығармашылығындағы үдере көшу сарынына қатысты ғылыми терең ой берілген. Яғни ғалымның пікірінше Мұрат өз шығармаларында халыққа нақты жол сілтей алмады дейді. Яғни үдере көшу сарыны бір белгілі бір жаққа кету туралы айтылғанмен халыққа нақты жүрер жолды анық айқын көрсетпеді деген ой түйеді ғалым. Қазтуған Мұраттың шешендігіне куә боларлық көркем туынды. Ақынның Қазтуған сөз ретінде айтып, соның жүрек толғанысын термелеу өте әсерлі және төгілген жырға толы. Поэтикалық тілі де шығарманың көңілге қонымды, нәрлі әрі сәнді. Мұрат ақынның шығармаларының сондай-ақ ішіндегі ең көлемдісі оның Қарасай қазы жыры. Бұл эпостық поэма Орақ батыр және оның балалары Қарасай мен қазидің батырлық жаңағы іс-әрекеттерін, батырлық дәстүрлерін жырлайтын ерлік тақырыбындағы эпос. Жырдың сюжеті шағын оқиғалық желіге құрылады. Ата жолын қуған ұлдардың перзенттік парыздарын өте білулері, нағыз ел қорғандар мен арам ниет ездердің екі жүзділіктерін әшкерелейтін ұтымды оқиғалар көркем көріністер жинақталған өте шебер жазылған шығармалардың бірі. Бұл Қарасай қази жыры негізі көлемі жағынан өте көлемді шығарма болғанға ұқсайды. Себебі Халел Досмұхамедұлының айтуынша, бір кезеңдері Мұрат осы шығарманы бірнеше күн, бірнеше түнде отырып жырлайтын дейді. Ал қазіргі бізге жеткен Қарасай қази жыры осы үлкен көлемді эпостық поэманың бір жұрнағы ғана деп айтып өткен ғалым. Бұл шығарманың да негізгі оқиғалық желісі, көтерген тақырыбы, жаңағы композициялық құрылымы мен идеялық түйіні Дулат Бабатайұлының Еспенбет дастанымен үндес болып келеді. Яғни бұл да батырлық поэма. Негізгі ой түйін бұл жаңағы қазақ батырларының ерлік істерін дәріптеу. Өз туған жерін жаудың табанына таптатпай, елдің ертеңі үшін, елдің тәуелсіздігі үшін күресетін қазақ батырларының ерлік істерін дәріптеуге құрылған көлемді шығармалардың бірі. Назарларыңызға рахмет.